Ал, бәріне сәлем, сіздермен бірге мен Данчо, қалайсыңдар? Және де мен қасымда менің достарым. Так, амандасып жіберіңдер. Бәріне сәлем. Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен Акон. Қалайсыңдар, сіздермен бірге Мэнди. Жақсы өзің. Иә, бүгін біз осындай ұзақ бір мына паркурдан қазір бірінші видеом, қазір достармен бірге қазір жарысатын боламыз, өтіп. Ау, чё там? Мынау кім, мынау кім, мынау кім? Ей, білмеймін. Тығылып отыр. А, мынау Еруми ма? Е. Жаңа видео түспей қалған жоқ па? Е, так, жеге. Е, давайте уақыт созбайық. Так, жаймен деп бастай берейік мына паркурға. Так, кім бірінші жетсе, сол не болады? 5 теңге ма? 5 теңге ма? Иә. Е, аз емес па ол? Е, давай 1500 теңге. Біз кезінде біз 10 гориллаға спорласқанбыз. Кім бірінші жетеді деп. Так. Немесе 5000 теңге ма? Так, уже басталды ма? Так, жаймен деп өте берейік. Еруми соңғы келе жатыр ғой. Так, хоп. Хоп. Әдемі, әдемі. Так, бірінші спампойнт, иә? Чекпоинт па? Хан. Аха. Мә, мына жақта екен, мен вообще басқа жаққа өтіп жатырмын. Чекпоинт па? Сондай бірдеңе алып жатырмын мен. Так, қалай өтеді мына жерден? Акон келе жатыр бір. А, былай өтеді екен ғой, иә. Е, Акон біледі өзі. Ей, қорқып кеттім. Ей, мына қалай өтеді? Так, мен немді дұрыстайын, поле зренияны. Так, 100-ге қояйын, иә, 100-ге. Так. Дауысын жаймен деп 10%-ке қояйын. Болды, иә. Так. Ана қалай өтеді, түсінбей жатырмын, Акон. Хоп. Тұрасың да? А, түсіндім, түсіндім. Бәсе, бәсе, бәсе. Хоп. Сосын. Хоп. Так, бірінші чекпоинт алдым. Чекпоинт па, не бәле мен? Қате айтып қалған жоқпын ба? Иә, чекпоинт, иә. Ё-моё, құлап кеттім. Так. Хоппана. Хоппана. Ой, кім ұрып жатыр? Так. А, болды, так. Мен де сен уже кетіп қалдың ба? Ема, база жоқ. Так, мына жерге. Мен талға келдім уже. Хоп. Так. О, сам кім? Мен де саған жетіп алдым. Так. А, кім? Соғып кетпеші мені. Хоппана. Еп. Так, осылай. Так. Так. Ту, бля. Хоппа. Уф. Так, қалай өтеміз андан? А. Ой. Так, уже өтіп кеткен қарашы мыналар. Ё-моё. Чё там, хан, өтіп жатсың ба? Өтіп. Көрінбейсің ғой. Хоп. Болды. Е, жетіп аламын сендерге. Так. Хоппана. Ой. Түсінбеймін, мынадан қалай өтіп жатсың да, Акон? Білмеймін. Сөйлеп отырсың да, мен ғана сөйлеп отырмын ғой. Өте алмай жатырмын мен. Еба. Қалай өттіңдер? Так. Айжа, қалай? Мен де бізге айтады. Мен де бізге де айтса. Слизинге секіресің ба? Иә, слизинге секіресің. Жоқ, ояқ емес, мына. Қайда? Маған слизинге секіріп, анаға мінесің. Иә. Андай ше, қатты. Ой, ё-моё. Секірме, жүгіретінді басып секірмеу керек екен кім? А, түсіндім, түсіндім. Солай. Бір-бірімізге сондай подсказка ма сондай айтып отырсаңдаршы. А, болды, бәсе, бәсе, бәсе. Так, өттім. Көрдің, мен айттым бұл. Хоп. Бәле. Басып қаласың сондай лестницаға секірген кезде. Бірақ бұл жерден бүйтіп секіресің. А, болды, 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 Акон. Бірақ жүгірмей секіресің. Бәсе, Акон. Ана, Юрмиге айтыңдаршы, кірмей ақ қойсын деп. Болды, уже керек емес деп па? Так. Әзіл ғой, әзіл, әзіл. Ой, ана жақтан кейін қалай? Е, мен кім қалай өтіп кетті? Менде. А, слизерге секіреді екен ғой. Ой, ё-моё. Болмай қалды. Сендерге бұрынғы немді скилл салып жіберейін. Ой, бля. Иә, сол ханның бұрынғы скиллін сағындым мен. Бұрын паркур картасын сүйіп көретінбіз. Бір 3 жыл ма, сол 3 жыл болған шығар. 3 жыл ма или 2 жыл ма. Так, опа. Хан, неге? Ой, бля, Слизерге секіресің, сосын потом неге? Сатыға ше? Мә. Мен қас, маған қаш. А, түсіндім. Так. Ой, ё-моё. А, жоқ, тоқта. Былай секірмейтін еді ғой. Бәсе, ё-моё. Сен де әлі арттасыңдар ғой да? Ема, зорға дейін өтіп жатырмын ғой, ё-моё. Так, хоп. Оппана. Так. Енді былай. Анчо, тастап кеттің бе мен? Ё-моё. Ё-моё, қиын болды. Мен зорға дейін өтіп жатырмын мен. Түсінбей жатырмын оны. Так. Жалғыз өзім ішім пысатын болдым жерде. Мен өзім зорға дейін өттім ана жерден. Мүлде қосылып екен екі телефонмен және компьютермен. Оппана. Неғып мен тура өткен кезде серверден шығып қалып. Ой, кетші, яма, не келді мынау? Не кетті? Ема, болды, короче, жерде. Жерден тоқтайын деп тұрмын, примерно. Мына жерден қалай өтеді, бір жерге не болып қойыпты? Жоқ. Бір выход тұр. Так, мынау маған арналмаған. Значит. Бля, мына ойланатындай паркур болып қойыпты. Менде мынау ше дарбыз өсетін секілді орман бар ғой. Содан қалай өтеді? Мен есімнен шығып кетті. Сен жаңа ғана өттің ғой, мен көріп тұрдым. Анау ше, короче, анау өрмелейтін нәрселер бар ағаштардың үстінде. А, сол өрмелейтіннен секіресің, өрмелейтінге. А бір ағаштың ішіне шығасың, сол өрмелейтінге секіресің. Иә. Сен аның үстіне секіру керек па? Білмеймін. Ағаштан ағашқа секіресің бе әлде? Ағаштан ағашқа. Ебать, ол қалай ана жерге басың тиеді ғой? Ағашқа. А? А, иә, басың тиеді, мен өттім ғой содан. Екінші А, иә, иә, иә. Мен ше басым тиеді, өтпейтін шығармын деп, содан секірмей тұрмын ғой. Жалпы интернеттің жағдайы нормально онда өтетін емес, смело. Так. Бірінші орын ғой. Еруми, қалайсың, амансың ба? Ай, видео түсіріп жатыр. Чё там, как ты? А, видео түсіріп жатырсың. Окей. Мынау не ағаштан қалай өтіп жатсыңдар, жиги? Ебать, ағаш тұрсың ба, да? Анау жасыл ағаш бар ғой. Палма. Да, пшеницадан кейін. Ағашта, короче, ойланасың, бір жерге кіріп кетесің, бірдеңе ішіне. Да, мен ұмытып қалдым, бірақ бірдеңе кіріп кетесің. Мако, сен андай бастың өзі кнопканы, старттағы. Бастым ғой? Тайм дегенде шықпай тұрсың ғой. А, басып қалғанмын ғой. Палма. Бұл оның несі керек емес, ол пайдасы. Бізге кім бір жетсе болды ғой. Қай жерде екеніңді көріп отыратын. Мен мына ағаштан өте алмайтынмын, мен түсінбейтінмін уже. Мен неге келдім, жетелдің үйіне келдім, жетелдің. Бәсе, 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 мен түсіндім, түсіндім. Менде мысалы көп барым ба әлі, жетелдің үйіндемін. Жоқ, әлі Бәсе. Сен мен тура астымдасың, мен қай жердесің сен? Жетелдің үйі. Ойбай, жетелдің үйі болса, мен одан қашан өтіп кеткенмін ғой. Мен кіріс золотой блок жақта. Жалпы, мен мен сендерді салыстырғанда қақа етіп қалдыңдар сендер? Сәл. Мен ұйықтап отырмын ғой деймін, походу, иә? Походу, иә. Албасты. А слизняктан ше өте алмай қалып жатқан болмаса ше, соңғы слизняктан ше, жаңағы ше. Мен Сахараға келдім, Сахара. Епа. Мен сендердің жаңағы. Сен менде қыстан өтіп кеттің ба? Алло. Қандай қыз? Бір қыз, короче. Білмеймін. Мен, короче, лава жерде жүрмін. Уақыт жоқ қой жұртта да. Сәл күтсеңдерші жалпы. Хоп. Қызық болсын десең. Соңында жүріп сөйлеп отыр дейсің ғой. Акон, неге сен очкоң аз бірақ? Ол Мен ана бастап көтере алмадым. Ана чекпоинт нені баспаған кнопканы. Құмаша, сен есіңде болу керек қой, мен золотой блоктардың қасындамын. Мен білмеймін оны. Қыз екеуі қалдым. Так, лаваға келдім. Бәрін өтіп барып қалып қалғансың. Опа. Палуандар ай. Мен жағдайым не болып отыр неде? Ё-моё. Опа, үйге келдім, үйге келдім. Так, жаймен де өтіп жатырмын. Анау бағана ағаштан қалып қойған қалай кетті, ема. Мен енді қараған Мен келдім. сол ағашта қалып қалдым ғой, ё-моё. Так, Акон енді қайдасың? Сен менен озып кеттің ба не, Акон? Ой, сен мені озбаған бір-бірлерімізді көре аламыз ғой мұнда да. Бір-бірімізді ма? Ойбай, құлап кеттім. Так, чекпоинттан шығам. Ой, ё-моё, әкеңді ұрайын. Мына жақта жаман ойланасың қазір. Мына жақта А, бәсе. Блоктар жаман мешать етеді дегенше. Түсінбедім мынаны. Ебать, базар жоқ. Сен қандай жерге келдің, Акон, сен? Уф, наконец-то түстім. Ба бір. Бір ормандамын. Орман дегенде қатты орман емес. Тупой, басым тиіп кетті, мау. Әрең өткен едім сол жаққа дейін. Демонстрация қойшы, Акон, көрейінші қай жердесің. А, уақыт жоқ. Тез-тез өту керек. Мәссаған. Мә, жаңа өткен сияқты едім ғой. Мау. Екінші рет уже. Ё-моё. Так. Ой, әкес. Ал сен қаяқтасың? Мен де. Ұйықтады, Ереми ұйықтады. Мен орманда. Мен ормандамын. Қайдасың сен, Акон? Ормандамын. Араш. Бля. Мына жақта ормандар көп. Джунглиде көп машина. Демонстрация қосайын ба? Білмеймін, өзің қара. Қара, еще қай жерде екенімді. Ой, бля. Так. Танчо қай жердесіз? Көрсің ба? Қаз, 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 қаз қарай. Мына жерден тез-тез өте салайын. Е, мынау неме бәле? Жерге түкіріп жіберіппіз. Бәсе, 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 бәсе. Көрсейші, Акон. Қаз. Болшы, сен үшін қосып тұрмын, оны қатып отыр мен мұнда. Қаз, қаз, қоя салайын. Панчо қосып тұр екен ғой. Панчо ғана қосып тұр ғой. Так. Сен қосып тұрған жоқсың. Мен қалай өтемін мына жерден? Мен де. Сен қосып та тұрған жоқсың. Все, қостым міне. Көрініп тұр ма? Көрініп тұр. Міне, мына жерде. Мына жерді білесің бе? Ол жерден өтіп кеттім ғой. Қойшы. Қайда өтіп кеттім бұл жерден мен? Сен көрген жоқпын ғой мен сен алдыға кетіп қалғаныңды. Білмеймін мен. Мен де сені көрген жоқ. Сен шетпен өтіп жатыр мына Акон деген. Жеке, мына жерден қалай өттіңдер? Шетпен өтпеңдер. Мен шетпен өтіп жатқан жоқпын. Жо, жо, жо. Мынаның қалай өттіңдер деймін. Мені бір түсінбей тұрған. Алып отырған. Жерден. Я, соған секіресің. Соған секір. А, осыған ба? Ұзақтан секірсейші. Ұзақтан? Бассай. Давай, давай, давай. Давай, ұзақтан бас. Жоқ, ерте басып қойып аласың. Қорықпа, құлап кетпейсің. Сол ағашқа секіресің. Басып бас. Менде анау өтті ма бір баспалдақ, баспалдақ, үңгірдің ішінде баспалдақ бар ғой. Демонстрация жасай, айтамын. Е, анау Акон. Келдім мен саған. Арт жаққа қарай келіп өттім. Жоқ ой, арт жаққа қарай келдім. Ой, әкес. Ой, әкем. Ой, әкем. Сен неге көрініп тұр ғой, прикинь, сәл артқа жүрсем, сосын саған келе салдым. Бірге өтейік бауырым. Кетті атыш, бір өзім өтемін. О, мына жерден басым тиіп кете береді. Мына жерден не ше? Мынаған бойым жетпей жатыр. Смело өткен секілді. Мына асқабақтан қалай өттіңдер, Акон? Бұл жерден, тоқта. Қай баспалдақ? А, бәсе. Асқабақтан өттім ал. Так, енді былай мынадан қалай? Так. Мә, мен Майнкрафтты шығарып жіберемін. Опа. Опа. Еба! Сәл қалып еді жеге. Көрдіңдер ма? Жоқ. Сен демонстрацияны қарап отпаймыз ғой біз. А сендер өтпеген жоқсыңдар ма не әлі? Өтіп жатырық. А, наконец-то бір жерден әлем өттім. Есің жауып кетейін, артын ешкім өтпей қойсын. Қысқа келдім мен, қысқа менде. Онда жақынсың сен бізге. Мен де қыста жүрмін. Жоқ, қой. Лавада ма жүрген кезде келеді бізге. Е, Акон наверное өте алмай еді мен бағана. Еба, мен наверное өте алмай қалдым. Басым тиіп кетеді. Қысқа жете алмай қалса, қысқа жете жатады. Ол жерден мен бағана просто өттім ғой. Мына қыстан өткен едім. Бағана ортасына дейін. А, все. Ба? Ерден жете алмай Қыса жүрсіңдер ма сендер? Мені қыса ма? Мал. Ерден жет. Иә. Жоқ, біз білмеймін қай жерде. Үшін мына жерде екі дәу, екі тал тұр. Сол жерден өте алмай жатыр. Мен өте алмай жатырмын, то есть. Так, үңгірге келдім. А, сендерді көрдім мен де. Уф, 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 әлем өтті. Так, қыстан. Еба, құлап кеттім ба? Өзім әрең өтіп едім. Мә, саған. Мына жақта тоқтап қалдым мен. Әлі өте алмай жатырмын осы жерде. Так, мен уже жетіп аламын ғой сендерге. Жоқ, ой, жете алмайсыз по идее. Қайда әлі? Қарға келдім, Акон наверное. Так, о, наконец чекпоинт. Енді қайқа барамыз, Акон? Мен білмей жатырмын сол өзімде. Тупой, миыңмен ойланшы. Ойлана алмай жатырмыз. Қазір саған жетіп алайыншы. А, түсіндім. Мына ебать, мың рет ойландым уже. Нақпен болмайды. Шынды ма анау? Нақпен ше. Так, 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 так. А, бәсе, бәсе, бәсе. Ал сатыдан өте алмай жатырмын. Бош, бош, менде. Тез ойланайық бірге. Қайыр, осы жер ма? Жоқ ой, бұл жер оң қалмай. Қай жер? Білмеймін, ар жаққа кетеміз ба, мына келеміз ба? Мына жаққа келсем, не істейсің? Так, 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 так. Е, ну. Бәсе, бәсе, бәсе. Енді мынадан қалай өтеміз? Қайдасың сен, Ой, ну ё-моё. Шо, сен жақсы білем бұны. Мен жақсы білем дегенде. Көріп қойдың ғой сен әшейін. Е, сен көріп қойған жоқпын, мынау бірақ неға шыққан екен барып көрдім. Сені көріп тұрған жоқпын, мына жерде екіңді. Ту, ёб твою мать. А, жоқ. Я ана золотой блоктан өтіп кеттіңдер ма? Мендей. Да чё, не повезло, не просто. Ерумик өттің ба сен? Түсіндім мен. Алдым деп алдым ғой. Ерумик кіріп жатыр ғой. Мә, мен әп-әдемі өтіп жатқан адаммын ғой. Қалай өте алмай қалдым ана жерден? Вау. Өтіп кетті. Ондай болып тұрады, болып тұрады. Мен вообще түсіп кеттім астыға. Акон басып шықты құлаған. Е, жоқ, жоқ, ебать. Түсіп кеттім. Жоқ, вообще түсіп кеттім. Түспайсың ғой. Е, мал, надоел. Кеттік па, ну? Ей, ну Е, мынау мал екен ғой. Мына қыстың қарлары надоел ше. Түсінбей қаласың ше. Жерден қалай өтеміз, а? Е, бәрекелді. Мен де қазір мен саған көрсетем. Күт. Ой, құлап кетпегенсің. Күттің бе? Айттым ғой мен саған күт деп. Күт, қазір көрсетем. Сен жетіп алшы маған. Болшы. Қазір, қазір күт. Жаман асығып өтіп жатырмын қазір. Жай. Қара. Былай өтесің, қаш. Сен төбеге шыға тұр, көрсетемін мен саған. Қаш. Төбеге шыға тұршы, мендей. Мал. Ой, тупой. Босайшы. Ой, бля. Қазір күт, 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 күт. Ой, асықпа так. Не құлап кеттің. Жоқ. Көріп, бір-бірімізді жарысып өткен екі басында болады. Қазір. Ой. Так, мен алтынға келдім, жеге, алтынға. Ой, Е, ай, енді келдің ба? Прикинь, бізге жетіп қалды кім анау? Хан шығар. Хан ба, біреудің иегі көрініп отыр. Иә, хан ғой. Сендер маған бір левел алыстыңдар, қазір мен өте алмайтын едім. Хан, Иә, алтыннан қалай ол өттің? Алтыннан. А, түсіндім, понял, понял. Алтыннан, короче, ана жанына жанына секіресің. Оңай. Болды, болды. Бля, мен жерде бір қиын заттан өте алмадым. А, өттім. Анара, бля, анара, бір ән көрдім. Арттан қараңдаршы, арттан. Е? Наконец-то өттік. Оу, құламау керек, құламау керек, құламау керек, чекпоинтқа дейін. Құлап кеттім. Ешак! Ешак! Ёб твою мать. Е, прикинь, ебать. Менде ана жерде троллинг бар. Е, мен жерден секіре алмай едім ғой. Ей, Ей! Шынды ма? Шынды ма? 4 попыткадан бір блоктан әрең секірдім ғой. 4 попытка. О, хан! Ух, наконец-то. Біз анара сәл қалдық. Я, қалай өттің ана, не, версактан? А, понял, понял. Жанға қарай аласың. Жанға қарай, жанға қарай, кеттік, давай. Мәссаған. Мына жер, мына жер, мына жер. Бля! Е, прикинь, мен өзім тупой болып құлап кеттім. Өтіп тұрған жерімнен. Анау ше, короче, Майнкрафттың баг экран діріліп кетеді ғой. Сол секілді болып кетті. Ата, не құлап жүре береді? А, Майнкрафтта шарж емес. Ой. Ой, шеше. Ей! Бак, бак, бак. Неге? Бля. Ой, шеше. Ой, дейді. Не қатысып кеткен ба? Так, мен. Алып та жанға қарай аласың, ана бер жаққа секіре. Болды, болды, түсіндім. Е, по идее, мына жақпен өту керек. Мына жақпен өту керек екен ғой. Көтті қинамай. Е. Кан, акан. Ой, ой. Қара, мені Азат, қара. қайда секіреміз? Сол сұрақ. Мені қарасай, тупой. Қазір қараймын. Қалай міндің, хан? Ой. А, Е, секіресің, біле, обычно секіре сал. Ой. Бля, анаған өту қиын болып тұр маған бар ғой. Е, шақ өтіп кетті. A few moments later.